Өңірде таза Қазақстан акциясы жалғасып жатыр. Маңғыстау ауылының тұрғындары тазалық шарасы аясында аулаларына ағаш егіп күтіп баптау жұмыстарын жүргізді. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Ту, сағат, бейнекамера. Осыларды көрген сәтте кішігірім кабинетте болярсыз. Алайда ол, олай емес. Бұл мұнайлы ауданы Маңғыстау ауылындағы тұрғын үйдің подъезді. Мұнда тұрғындар тазалыққа ерекше мән береді. Сондай-ақ әр қабатқа суретіліп, гүл отырғызған. Ал Жанзақ Күпов Маңғыстау ауылына 2014 жылы көшіп келген. Сол уақыттан бері аулаға ағаш отырғыза бастаған. Осылайша ол егіншілікті сүйікті ісіне айналдырып, үйінің алдын жасыл желекке толтырды. Қазір оның ауласында қайын, қаратал, шырша, алма, алмұрт ағаштары жайқалып, өсіп тұр. Соларды егіп, соға қарап осындай қылып отырмыз, бәрін өсіріп, балдардан қорғап, малдардан қорғап, осы істеп жүрген жатырмыз, жұмысымыз осы. Негізі өсіп тұрған жақсы, өсіп алған ауада таза көп пайдасы бар, өзі тазалықтың. Сол үшін сол өсіріп алу өтіп, баста өз келгенде осы мінерде бір тал зат жоқ еді, өзіміз ойластырып істеген заттарымыз ғой сол өзі. Жалпы таза Қазақстан экологиялық акциясына мұнайлы ауданынан 2000-ға жуық қызметкермен тұрғын қатысқан. Олар 800 текше метрге жуық қоқыс шығарып, 900-ден астам ағаш еккен. Маңғыстау ауылының 13-ші жылдың тұрғындары осы тазалық акциясына ауызбіршілікпен қатысып, өздері ағаш егіп, подъездерін тазалап жай өздеріңіз көрдіңіздер. Ол да бір біздің ауданның тұрғындарының ауызбіршілігі, ынтымағының бірлігі деп білеміз. Бұл енді тазалық деген ол тек қана адамның өзіне емес, біздің болашақ жастарымызға да үлгі өнеге болып табылады. Тазалық деген бір әкімдіктің жасайтын жұмысы емес. Оған ел болып, халық болып бірігіп, тазалықты сақтауымыз керек. Жері қатты, топырағы құнарсыз бұл өлкеге егілген әр түп үлкен еңбекті қажет етеді. Онымен қоса жаздың ыстығында судың тапшылығы өзекті дейді тұрғындар. Абзал Айхат, Саламат Қайпов, Дидар.